Сұрақ дейді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің туған жиенін алған дейді ғой дейді, Зейнеп анамызды. Ал пайғамбарымыздың күйеу баласы Али, ол өзінің әкесі жағынан інісі болған дейді, дейді. Осылар қаншалықты рас дейді. Бұл тақырып қазіргі қоғамымызда біздің қазақ халқының түсінуі сәл жаңағыдай қабылдауы қиындау болған тақырып. Бірақ өзбек халқы, арабтар, түріктер, олар тәжіктерде бұл ешқандай проблема емес. Яғни шариғатта үйлену қай жерден басталады? Шариғатта кімдерге үйленсе болады, кімдерге үйленсе болмайды деген арнайы тақырып бар. Біздің қазақ ұлты, қырғыздарды мен осы уақытқа шейін білмей келетін қырғыздар қалай істейді деген, қырғыздарда да біз сияқты ма, жаңағыдай өз бір руластарды жеті атаны алмайды деген сөздер бар ма, жоқ па? Олар шариғат қатты ұстанады көпшілік. Олар мындай проблема бар ма, жоқ па, білмеймін соны ше. Соны көру керек екен, сұрастырып көру керек екен. Бірақ қазақтарда осы нәрсе бар. Қазақтарда мысалы руластар, мысалы мен қоңырат болатын болсам, қоңыраттың байлар жандары болсам, байлар жандарды алғыздырмайды маған. Мысалы руластар жеті атаға шейінгі адамдар бір-бірін естімейді, алмайды. Бірақ бұл деген сөз шариғат осындай ма деген нәрсе емес. Шариғаттың несі бар? Басталу нүктесі дейікші. Басталу нүктесі бар, аяқталуының шегі жоқ нәрсе. Басталу нүктесі қай жерден басталады? Екі аға інінің бала-шағасының бала-шағасымен басталады. Екі аға, бір әкеден тараған екі аға іні, осы екі аға інінің бала-шағасымен, бала-шағасынан үйлену темасы басталады. Адамның асынан балдары сапты. Енді шіле олар неғымай қойық, мәселен, бір әкеден екі бала тарады, екі баладан бір қыз бір бала тарады. Шариғатта үйлену осы жерден басталады. Осы жердің ар жаққа шегі жоқ, кете береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, мысалы, Абдулланың баласы Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам қызы Фатима анамыз. Ал Али радиаллаху анху кімдікі ол? Абу Толибтің баласы. Абу Толиб Абдулланың туған аға інісі, туған бауыры. Абу Толиб пен Абдулла туған аға іні. Сол Абу Толибтің баласына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің немере көкесінің баласына қызын беріп жатыр. Шариғатта осы жерден басталады. Ол деген сөз осыны істеңдер деген сөз емес. Бұл басталу шегі. Осыдан ар жаққа өтіп кетуге болмайды. Бірақ осыдан мына жаққа қарай үйленуге кете береді. Халықтардың ішінде мысалы қазақтар бұл шекке жоламаған, ұзақтан бастап алған. Өйткені қанша ата ұзақтаған сайын денсаулығына күш-қуаты мықты бола бастайды. Сол сияқты ағайындары көбейе бастайды. Ал өзбектерде бұл нәрсе осы шариғатта көрсеткен көрініс күйінше жүзеге аса береді. Тәжіктерде сондай осы көрініс бойынша жүзеге аса береді. Бірақ халықтың арасында бір жаман ой бар. Бір адам мүгедек болып қалса, бір-біріне жақын болғанды ағандығынан мүгедек болып қапты деген сөз айтады. Өзбектерде мәселен бір бала мүгедек туылса, бұл өзінің анау пәленше өзінің әмәківатшасын алған, содан мүгедек болып қапты деген сияқты сөз туындайды. Қараңыздар. Аллах тағала бір нәрсеге рұқсат берді ма? Рұқсат берген нәрседе адам баласы үшін зиян жоқ. Аллах рұқсат берген нәрседе адам баласы үшін зиян жоқ. Мысалы, екі аға інінің бала-шағасы бір-біріне үйленгендігі үшін ол жерде мүгедектік пайда болмайды. Егер де сол екеуі үйленгендігі үшін мүгедектік пайда болатын болса, Аллах бұндай нәрсеге рұқсат бермеуші еді. Ал ол мүгедектік қайдан пайда болуы мүмкін десе, халықта мынандай бір вариант бар. Қандай вариант? Өкінішке орай біздер ағайын туыс болып араласамыз. Класстастар болып, достар болып араласамыз, өзімізді араласамыз, әйелдеріміз де келеді. Мәселен, үш класстас, үшеуінің де әйелі бар, және үшеуінің де әйелі емізулі. Сөйтіп тағаны бір отырысқа келеді. Отырыс келгеннен кейін әйтеуір бір сағат, екі сағат, бір кезде бір-бірінің балдары не істейді? Еміз жібереді. Көрдіңіз ба? Жыласа, анан емізе салшы дейді. Ол емізеді. Мысалы, мына әйелдің баласы мына әйелді емді ма, онда осы әйелден шыққан бүткіл қызға үйленуге құқысы болмайды. Түсіндіңіз ба? Өйткені бұл бұның сүт бауырына айналды. Яғни бұның ДНК-сына, қан денесіне, мынау әйелдің денесінің бір бөлшегі болған сүттің ДНК-лары араласты. Енді, бірақ ол отырыс бәрін есіне шығып кетеді. Арадан 20 жыл өткеннен кейін ана екі класстас бір-бірімен не болады? Құда болады. Баяғыда бір-бірінің еміп қойған екі қыз бен бала бір-біріне үйленді, уже бір қан пайда болды. Осы жерде ауру шығуы мүмкін. Жақсы ма? Осы жерде ауру шығуы мүмкін. Ол да болса мүмкін.
Өйткені шариғат бұдан не істеді? Осындай проблемалар болғаны үшін тыйды. Осындай проблемалар. Енді жақындардан алудың қандай пайдасы бар? Жақындардан алу, анау мал мүліктердің басқа жаққа қарай кетіп қалмау пайдасы бар. Мысалы, мен бай болсам, мен мысалы біреуден қыз алсам, не болса біреуге қыз беретін болсам, мен қайтыс болғанымда менен мирас бөлінеді. Ал жақындар болатын болса, бір мал дүние сол жақындардың ортасында айналып жүре береді. Осы жағынан бір кішкентай бір несі бар, пайдасы бар. Бірақ дегенмен, тағы да айтамыз. Шариғатта бір заң болса, және ол заңды бір ұлттың әдет ғұрпына жаңағындай бір сай келмесе демейікші. Өйткені біздің әдет ғұрпымызда, мәселен, әдет ғұрпы сол заңның екі ұшының бір бұрышын алса. Мысалы, шариғатта ең жақын аға інілер бір-бірімен үйлендіру деген нәрсе бар, и мына жақта ұзақтан үйлендіру деген нәрсе бар. Екеуіне де шариғат шақырды. Екеуіне де шариғат рұқсат берді. Біздің бабаларымыз қайсын таңдады? Ұзағын таңдады. Яғни түрлі-түрлі себептермен ағайындардың бір-біріне көп болу, туған-туысқандар көп болу, бір-біріне жақын болуға байланысты ұзақты жақындату үшін ұзақты таңдады. Өйткені біздің жан-жағымыздың бәрі дұшпандар болғаннан кейін байланыс мықты болу керек. Мысалы, осы орта жүздің бір қызы, ұлы жүздің бір қызына барса, не болмаса Қоңыраттың қызы Найманға, Найманның қызы Қоңыратқа келетін болса, Найман мен Қоңырат бір-біріне не болады? О, кіші жүз бен орта жүз, осылайынан бір-бірін связға ұстап отыру, халықтардың арасын туысқандық қылу, бұл өте үлкен рөл ойнайды. Қыз беріп, қыз алу деген нәрсе. Осыған байланысты бабаларымыз екі найзаның екі ұшының біреуін таңдады. Сөйтіп, осымен өмір сүрді, осының қағида ретінде қалыптастырды. Ол деген сөз, мынау нәрсенің дұрыс емес екендігін білдірмейді. Просто бұны қолданған жоқ. Осыны қолданып жатқан халықтарды дұрыс емеске шығаруға болмайды. Жақсы ма? Осыны қолданып жатқан өзбек халқы бар, тәжік халқы бар, түріктер бар, арабтар бар. Оларды дұрыс емеске шығаруға шариғат жүзінде рұқсат жоқ. Шариғат неге рұқсат берді? Ол дұрыс. Шариғат неге рұқсат бермеді? Ол бұрыс. Бәлкім осы сөздерді ескеннен кейін, осы сабақты ескеннен кейін бізге түрлі-түрлі сөз айтар. Бұлар осындай, бұлар сондай, үйтет-бүйтет деп. Бұл шариғаттың заңы, бұл шариғаттың заңы. Бірақ біз ешқашан, давай сен өзіңнің ағаңның қызын балаңа әпер деп айтып жатырмыз ба? Жоқ. Сен бар бөлеңмен үйлен деп айтып жатырмыз ба? Жоқ. Сен бар нағашының қызын ал деп айтып жатырмыз ба? Жоқ. Өзің біл қалай өмір сүретінін. Просто біз бар болғаны басталуды айтып жатырмыз, бірді айтып жатырмыз. Сен 4, 5, 6, 7 мен өмір сүре бер. Бірақ бірді жоқ деп есептеме. Жақсы ма? Бір жоқ деп айтпа. Бірмен өмір сүріп жатқан халықтарды сен жаман көрме. Жақсы ма? Иә, өзіңдікі дұрыс қылып, басқалардың бәрін надан қылма. Өйткені надандық деген нәрсе бар, бірақ надандық бүкіл халықты жауламайды. Халықтың ішінде кейбір адамдар да болады, бірақ барлығын олай не істеп алмайды, жаулап алмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам өзінің туған жиенін алғаны, Зейнеп анамызды алғаны рас, және Али радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның әкесінің ағасының баласы екендігі де рас, және бұл шариғат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бүкіл өміріндегі барлық нәрсе шариғаттың көріністері болғандықтан, бұл қойылған заңның қалай басталу керек екенін көрсету ғана. Қала сол жермен өмір сүр, қала мына жағымен өмір сүр. Айттық қой, жақсы. Одан кейін тағы да бір айтып кететін нәрсе бар. Жеті атадан үйлену деген тек қазақтарға ғана тән емес. Бұл христиан діндерінің кейбір топтарында бар. Христиан діндерінің кейбір топтарында бар. Жеті атаға шейін үйлендірмеу деген нәрсе. Кәрістерде бар дейсіз ба? Ипті алады, панды алады. Ол андай әулет қой, ол шілей ол кетеді ол. Ипті анды алады, ол кәрістердегі басқа әңгіме. Бірақ жеті ата темасы христиандардың кейбір топтарында бар. Бұны интернетке сол жаңағы христиандардың бір христиандар дегенде сіздер бүкіл Европаны, бүкіл орыстарды түсінесіздер. Жоқ, христиан біз деу мүмкін, бірақ христиан заңмен өмір сүрмеуі мүмкін. Жақсы ма? Христиандармыз деп айтылатын сан көп. Мысалы, өмірде ең көп дін қандай дін десе, христиан дін дейді. Қазір Будда алдаш кеткен шығар, Қытай мен Үндістан көбейгеннен кейін. Христиан дін дейді. Бірақ ол деген сөз сол бәленбай миллиардтың бары христианның өзінің заңдарымен өмір сүріп жатыр ма? Жоқ. Бірақ ол христианбыз деп айтылады, бірақ өмірінде ешқандай христиандық заңдармен өмір сүріп жатқан жоқ. Бірақ сол христианның заңдарымен өмір сүріп жатқан жерлер бар.
Қазір осы өлкеде, осы әлемде, жердің бұрыш-бұрыштарында христиандардың өздерінің заңдарымен өмір сүріп жатқан жерлер бар. Өткенде бір жігіттер бір видео жіберген еді. Сол христиандардың, традиционный христиандардың өмір сүріп жатқанда, мына үйлену үшін басқа жаққа 300-400 километр басқа жаққа кетіп қалады. Өткенде жан-жағының бәрі оның әулеті дейді та. Сол жақтан барып үйленіп келеді. Айтады, біздің заңымыз бойынша, қағидамыз бойынша 7 атаға шейін үйленуімізге болмайды дейді. Бұл деген сөз, бұл Орта Азия, бұл мемлекет, бұл аралықтағы халықтар жаңа баланы мықты қылу үшін, не болмаса туысқандардың санын көбейту үшін, дұшпаннан қорғану үшін, бір-біріне связыны мықты қылу үшін осы тактиканы қолданған. Осы нәрсені қолданған, және бұл бабаларымыздың дәстүрі, бабаларымыздың даналығы, бабаларымыздың ұстанымы, біз бұны жаман дұрыс емес деп айтпаймыз, бұны қолдаймыз. Және өмірімізде өзіміздің қызымызды байлар жандарға беріп атқан жоқпыз. Біз де басқасына алғыға ма, не болмаса, кіші жүзден ба алып жатырық, беріп жатырық. Біз де осы традиционный бабаларымыздың ұстанымымен өмір сүріп жатырмыз. Бірақ ол деген сөзіміз біздің шариғаттың анау пунктін жоққа шығару деген сөз емес, жарай ма? Біз өзіміздің салт дәстүрімізді ұстанып келе жатырмыз. Иә. Аналар істеп жатқан істі біз оны қате деп. Иә, біз өз салт дәстүрімізді өмір сүріп жатырмыз. Біз де 7 атаның ар жаққа үйленіп жатырмыз, 7 атаның ар жаққа қыз беріп, қыз алып жатырмыз. Бірақ ол деген сөз біздің жолымыз дұрыс екен. Өзбектер қателесіп жатыр, тәжіктер қателесіп жатыр, анау жаңағындай арабтар қателесіп жатыр. Құран қателесті деп айтуға ешкімнің хақысы жоқ. Біз айттық қой. Әр қайсысымыз, мысалы мен қазақ, қазақ болған үшін мақтан тұтады. Өзбек, өзбек болған үшін мақтаныш тұтады, орыс, орыс болған үшін мақтан тұтады, жаңағыдай қырғыз, қырғыз болған үшін мақтан тұтады. Әр ұлт өзінің ұлтымен мақтанады, бірақ әр ұлт өзінің ұлтымен бірінші орында. Мен қазақ бірінші орын деймін, өзбек, өзбек бірінші орын дейді, тәжік, тәжік бірінші орын дейді. Өмірде ұлт болғандық үшін бір-бірінен үлкен кішілік болмайды. Жақсы ма? Аллах тағаланың алдында ең жақсылары ол ұлттарға бөлінгендік емес, тақуа болғандары. Өйткені ұлт бәрбір. Иә, дұрыс, кейбір ұлттардың тарихтарда кейбір бабаларының қателіктерімен қазіргі заманға шейін бастарына қараланып кеткен бір істері бар шығар. Бірақ дегенмен бабаларының қателігіменен кейінгі келген ұрпақты айыптауға болмайды. Біреудің қателігі үшін азапталмайды, жауапқа тартылмайды. Бұл өмірлік қағидада да бар, мемлекеттік қағидада да бар, діни қағидада бар нәрсе. Алла ақырымызды хайырлетсін, иншалла.